Үйіңізде осы нәрсе болса, сәттілік өзі-ақ келеді. Тоқта, белгілер үшін үй-жайының жайлылығы мен жылуы, жақындарының махаббатын сезіну өте маңызды. Бұл нәрсені оларға фотосуреттер бере алады. Қабырғаларға, көз жетер жерлерге сүйікті адамдарының суреттерін іліп қойса болғаны. Суретте жақындар неғұрлым көп болса, жағымды энергия соғұрлым көбірек берілмек. Сәйкесінше, ай оңынан туып, жол болады. Торпақ. Оларға жақсы көңіл-күй мен сәттілік үшін бар керегі жылы естеліктер. Бақытты сәттерін еске салатын кез келген кішкентай заттың өзі жанын жылытып, бойына қуат, қиялына шабыт бере алады. Осындай күйде жүргенде бар ойлағаны оңынан орындалады, сондықтан жағымды естелік сыйлайтын дүниелерін тастамай, көзінің қарашығындай сақтағаны дұрыс. Егіздер. Оларға өзінің атына сай келетін қосалқы дүние, бір нәрсенің екі данасы немесе қарама-қарсы екі нәрсенің біріктірілген нұсқасы сәттілік сыйлай алады. Мәселен, екі аққу немесе ай мен күн сияқты мүсіндер. Үйдегі сөрелерден осындай кәдесыйларға орын берсе, соңыра үйлесім мен сәттілік ілесе келеді. Шаян. Белгілеріне үй ішінде шағын субұрқақтың немесе алтын балық мүсінінің болуы аса маңызды. Позитивті энергия, мүмкіндіктер мен сәттілік ағыны, қанағаттану, ризашылық сезімі, мұның бәрі осы мүсіннің көмегімен қол жеткізуге болатыны шаяндардың жағдайында рас нәрсе. Арыстан. Оларға үй ішінде ерік-жігер мен күш-қуаттың символы бола алатын заттар ауадай қажет. Мәселен, жыртқыш жануарлардың, атақты спортшылардың мүсіндері, алқызыл түсті шамдар да жарайды. Осылардың бірі бөлмесінен табылса, арыстан айы оңынан туған жолы болып шаңға айналады. Бекеш. Олар қашанда үй мен қызмет түйткілдерін ойлап шаршаңқы жүреді. Көбіне адреналин жетіспейді. Осындай шаршау қалыптан шығарып, өмірге дән риза. Бойы қуатқа толы, не ойласа да оңынан бола кететін жан болуға жалын көмектеседі. Бұл үшін үй ішінде ала жағу керек демейміз. От немесе жалын түріндегі талисман болмаса, майшамдар да жарайды. Таразы. Олар шығармашылықтың адамдары, алайда жақсы идея ойлап табу үшін үлкен күш жұмсауына тура келеді. Егер үйінде желпуіш кәдесіе немесе сүйікті музыкалық аспабы, тіпті болмағанда сүйікті музыкалық топтың постері болса, бұл біршама оңайлап, сәтті де табысты идеялар ағын ашылар еді. Саршаян. Белгілері жұмыс үстеліне таға немесе ағаш жапырақтарының бейнесін қойып қоюына болады. Егер шын тағаны тапса немесе кепкен жапырақтардан жасалған қолөнер туындысын қойса, тіптен керемет. Көп ұзамай-ақ өмірінде тәртіп, табыс, жетістік және сәттілік ұғымдарының көбеюіне бастағанына көзі жетер еді. Мерген. Олар үшін бастаған істі соңына жеткізу маңызды, себебі соңындағы мақтау-мадақтау, марапат ең тәтті сәт. Сол сәттердің айқын дәлелі кубоктар, медальдар, тым болмағанда мақтау қағаздары. Осы нәрселердің үйінде немесе жұмыс кабинетінде ілініп тұруы ерекше күш-қуат беріп, сәттілік магнитіне айналады. Тәуешкі. Олар қай тақырыпта болмасын, біршама қырсық әрі бір беткей. Қандай істі бастаса да сәттілік ауадай қажет. Онсыз жақсы нәтижеге жетуі екіталай. Ал сәттілікті өзіне тарту үшін туған күніне сәйкес келетін табиғи тас көмектеседі. Тастың көлемі де оның мүсін немесе әшекей түрінде болуы да маңызды емес. Бастысы дәл тәуешкеге сәттілік әкелетін тылсым күші болса болғаны. Су қойғыш. Белгілер арасында қиындықтар мен кедергілерге ең көп тап болатын су қойғыштар, сондықтан сәттілік тұмары ауадай қажет. Бұл ретте оларға аққу мүсіні көмектесе алады. Бұл құстың бейнесі белгілеріне жан тыныштығын сыйлап, босағасына баға келеді, жолын сәтсіздіктерден тазартады дейді. Балықтар. Балықтарға жол болғыштар қатарынан табылу үшін ең керегі жағымды эмоциялар, сондықтан сәттілік тұмары алуан түрлі болуы мүмкін. Оны тек белгісі өзі таңдай алады. Бастысы, ол зат жағымды әсер, оң эмоция сыйлауы тиіс.